No New Year's Day to celebrate. No New Year's Day to celebrate. Тойдым. Қалай күшті? No New Year's Day to celebrate. Ту, осы бізге подарка беретін адам да жоқ қой. Қалай жоқ, қалай жоқ? Подарктың көкесін беріп жатырмын ғой мен. Конкурс бастадым. Бір емес, екі телефон бар. AirPods бар, еще ақшалай сыйлықтар бар. Ол үшін не істеу керек? Менің достарыма полный подписаться етіп шығу керек. Вот. Қатысаңдаршы. Давай. Сіздер де қатысыңыздар. Жаным, осы жұмыстан шаршап кеттім. Тамағын дайындашы, тамақ ішейік. Ана жерде холодильникте тамақ тұр ғой, күндегідей микроволновкаға жылыта жей берсей. Аяқ қолың сау. Қатын, шаршап кеттім осы. Тамақ дайындашы. Уф, қарашқа кетті ғой. Мама, жан, келдің ба? Шаршаған жоқсың ба жұмыстан? Жан, мен сені қалай күттім білесің ба? Менің күйеуім қайсы екен, менің жаным қайсы екен, менің бұтым қайсы екен, на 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 на, менің күйеуім келді, менің зарплатасы түсті күйеуімнің. Жан, бірдеңе айтайын ба? Мен саған любимый тамағын жасап қойдым ғой, манта. Сен әке маған сумкаңды бере ғой, сен киініп келгенше екеуміз күштілеп тұрып тамақ ішейік. Сосын не ғой, маған карточкаңды бере саласың ба? Күнде осының настроениені күтіп алатын болса ғой, иә? Арман ғой бірақ. Жаным, мен саған бірден айтайын. Егер де мен сені жаным деп айтсам, онда мен тек қана сені жақсы көремін. А басқа қыздарға жаным ау десем, ол менің қарындасым немесе Назымның сестренкам. Сондай жағдайда сен менің мазамды алмауға уәде бер. Қандай сестренкаң, қандай қарындасым деуге, иә? Жарайды, жаным, уәде беремін. Мен сені қатты жақсы көремін. Сен мені жақсы көресің ба? Әрине, жаным. Азамат? Назым сестренкам ғой. Әпкем подружкасы. Айтпақшы, танысып қойыңдар, қыздар. Дания. Жаным, саған бүгін сессияға дайындалу керек. Ана әпкемнің подружкасы ғой, ана байдан ажырасып кетті ғой. Бәле болды басыма. Мам, Ау, ақша берші. қанша берейін? 200 теңге. Мә. Мам, ақша берші, магазинге бару керек. Балалармен бранчке ғой, бранч. Қойшы, е, қойшы, кішкентай боласың. Хабарласамыз, е? Білесің, сен кимейсің ба? Білмеймін. Құр магазинге барып нан пан алып қойды, кел, жұмыртқа, анау мынау. Тез тез кетіп қалайық, тез кетіп қалайық. Кет, шақырып жатыр ғой сен. Сені шақырып жатыр. Сен дәусің ғой, сені шақырып жатыр. Иә, иә, сен. Е, не істеуші нәре? Ойнап жүр. Ойнап жүр. Сен ойнап жүрсің. Сен не істеушісің? Сен не істеуші? Біз де магазинге жұмсаған ғой, нан алып келді деп соны. Екеуміз, ініміз екеуміз жеп, Қармен ойнап. Қармен ойнап. Ең щеголдар екен ғой. Барайын деп. Жақсы, аға, рахмет. Мариям, сүйдім сені, Мариям, өзеннің жағасындағы мөлдір бұлғақ дариям. Жаным, Әйгерім, тез шықшы, күтемін сені. Сен ба үшінші этаждағы 93 жылғы Әйгерім деген қызға келіп тұрған? Я, не болды? Кім боласың сен оған? Жігітімін. Сенімсің мен. Ағасымын. Ағасы? Мен қарындасыма жақындап па едің? Жоқ, жақындамаған вообще. Қолынан ұстап па едің? Ой, жоқ вообще. Кәні, әкеші қолын. Е, мен қарындасым иіс шығып тұр ғой, қолынан ұстағансың ғой, а? Құшақтасып па едіңдер? Жоқ, құшақтаспағам. Кәні, құшақта мені. Құшақта дедім. Е, қарындасың шықты ғой үстіңе. Сен қарындасыңмен сүйісіп пе едің? Жоқ, ары кетсе құшақтадым. Давай онда, кел, сүйісеміз. Жоқ, братан. Е, кел, сүйісеміз, тексеремін. Хорошо, что сүйіспедің. Сүйіскеніңде айырып жіберетін едім сені. Маған Не болды? Жай ма? Маған измена жасадыңыз, еще еркекпен, еще түрі онша емес еркекпен. Фуй. Енді не істейміз, енді не істейміз?